Қошқар мен Теке. Сенсің менің нағыз досым-ай, өмір бақи бірге қасыңдамын мен, ештеңеден жүрмін тарықпай, қасқырдан да тіпті қорықпаймын мен. Теке мен Қошқар айрылмас достар, жеңіске бастар көп алда жоспарымыз. Нелерге болсам қорамыз толсам, бақытқа жол сал көбейсін достарымыз. Бүгінге жетер енді Қошқаржан, қалай ойлайсың? Қораның ішін айналып 10 рет жүгіріп шық, содан соң демаларсың. Сен мені мына түріңмен өлтіріп тындырарсың. Міне қарашы, қор сүлдерім қалды. Жаттығу қаншалықты қиын болса, ұрыс та соншалықты оңай болады. Ой, сен де мақалыңа сақалым. Шөлде бөліп барам. Мыналар бізге су бере ма бүгіндікке? Ата көрінбейді ғой өзі. Шалды көрмедің бе, Қошқар? Білмеймін, Теке. Базарға кеткен болар. Базар жоқ, шал да жоқ. Су беріңдер, су! Су! Ей, үнің өшкір, Теке. Бақыра берме, шыдамсыз неме. Бәсі. Айналайын қой жарықтық момын ғой. Келе қойыңдар ғане. Ана шалы құрғыр жоғалды бұзаудың артынан. Таңертең кеткен ет әлі жоқ. Аман болса жарар ет. Жаным-ай. Шыламаған балаға емшек жоқ деген. Солай емес пе, достым? Мен бақырмасам, мына кемпір келместе еді ғой. Атаны бұзау іздеп кетті дей ме? Ол қайда кетті деген құлағы қалқиып. Білмеймін, Теке. Бірақ ата келмесе, бізге кешке жемді кім береді? Келмегені қалай? Біз сонда жем сусыз қаламыз ба? Мына кемпірге күніміз қараса, жетіскен екен біз. Оның рас, Теке. Біз атаны қайткенде де табуымыз керек. Сен не деп кеттің, Қошқар? Ата жоғалған малын іздеп кеттің. Ол дұрыс. Ал сен малдың жоғалған адамды іздеп кеткенін көргенсің бе? Оның үстіне біз өз қорамыздан бір қадам аттап шықпауға уәделескен жоқпыз ба? Сен қаламын десең, өзің біл. Ал мен атаны іздеуге кеттім. Хоп! Ей, тоқта, Қошқар! Бөлінгенді бөрі жейді емес пе? Мен сені қауқатерге жалғыз жібере алмаймын. Қысқасы, бірге барамыз. Рахмет, достым. Қорада жалғыз қалуға қорқып ілеспесең болды айту. Ол не дегенің, Қошқар? Мен бе қорқадым? Мына сен үйреткен жаттығулардан кейін маған қасқырларыңды түгеме. Ер соңымнан! Ай, мақтаншағым, ай. Ой, қалай атады өзі? Бет алмақ, атылып кетер. Ал шалым, қалай сенің қалың? Қайда әлгі Қошқар мен Текең? Әлде сен оларға керек болмай қалдың ба? Қожайын, олар келеді, күтейік. Бұл шал бұзауды әдейі ұрлап кеткенімізді білемі өзі? Бізге керегі бұзау емес, ана екеуі ғой. Қоянды қамыс, қасқырды намыс өлтіреді емес пе? Есіме түссе, еңіреп тұрып, ұлығым келеді. Көтер басыңды көкжалым, кек қайтарар күн туды. Шалың анау, мылтығым мынау. Енді оларды ешкімде қорғай алмайды. Бір-екі менмін деген бөрлерді шақырдым деп едің, келе ме? Қасқырбай мен дәуіріні қонаққа шақырдым. Бұзаудың етін отқа қақтап беремін деп едім, қуана келісті. Бәрекелде, әйтпесе ана Қошқардан тағы да таяқ жеп қалмайық. Қасқыр деген атымыз бар емес пе? Ана екеу келсе, Қошқар мен деген мүйіздерін сөндіреміз. Бармысыңдар, бауырлар? Төрлет туысқан. Мынау не өзі? Ой, байқа, атылып кетер. Мынау атаның мылтығы ғой.
Kettik endeşe sonda. Үй, абайламайсың ба? Сәл болмағанда қасқыр атып алыпты деген атқа қалып, масқара болатын едік қой. Қайдан білейін, атылып кетті ғой байқаусызда. Жарайды, бұзауларың қайда? Әне, анау бұтаның түбінде байлаулы. Мен барып әкеле қояйын. Ей, бұзауды қоя берші. Қазір осы жерге қошқармен теге келеді. Қоймасаң соларды жейміз. Ол қай қошқар? Әлгі сендерді сабап кеткен қошқар ма? Ет жейміз деп келіп, таяқ жеп кетмейік. Біз туралы біреу бірдеңе деді ме? Әлде менің құлағым шалыс естіп тұр ма? Қошқар? Келіңдер, отырыңдар, сөйлесейік дегендей. Біздің уақытымыз аз. Қане, шал мен бұзауды босатыңдар. Әйтпесе... Мынау не деп тұр өзі? Сендер бізге, бөрлерге келіп, әңгіме айтпақсыңдар ма? Кім қасқыр, кім қой мұнда? Иә, қораға өздері келіп кірді. Енді шығармаймыз. Әңгіме түгілі. Терме айтамыз. Терме? Ерме? Терме? Қане қошқар, көрсет өнеріңді. Қой болсақтан момынды күдірейтіп жонымды, сөз сөйлесем қонымды, шешіп алмас тонымды. Азулыға алдыртпай, қарсаққа тіс салдыртпай, шибөріге шалдыртпай, арқар мейіз қайрап ап, қасқырға шабар мекен біз. Немене? Бәрекелді. Қыма, біз туралы айтып жатыр ғой. Сарайын сайланып, көңіліміз жайланып, құйрығымыз майланып, жайлауда жатар мекен біз. Туғар! Әбден басынайын деген екенсіңдер. Сен қошқар, айтқан сөзіңе жауап бересің бе? Мен жауап берем. Қошқар, өзімді бір сынап көрейінші. Қошқар, енді не істеймін? Отты 10 рет айналып жүгірейін бе? Танауыңнан айналдым, қалған құлағым мен. Сен тұра тұр, мен қазір келем. Көзіңе қарасаңшы, әлде бірдеңе дегін кеп тұрма? Я, жоқ, дегін келіп тұр, я. Сенің балаң бұзауды, анда қасқырлар жемекші, отқа қақтап. Немене? Қайда олар? Кеттік, тезірек, мұнда! Не ол? Білмеймін. Дәулірі, бер сыбағасын. Тіріде етеміз. Үйтпей ақ жібермейміз бе? Сәлем, жігіттер. Міне, біз де келіп қалдық.
міне осылар сенің балаңды және менің досымды отқа қақтап жемекші. Иә, осылар. Балам қайда? Баласы қайсы? Мынау ма? Мен мұндамын, әке. Кім тиді саған, балам-ау? Не, аваптар. Қазір оларды әтет қыламын. Әтет? Әтет. Бұл жалғыз біз көпіз. Жабылайық. Төртеу түгел болса, төбедегі келеді. Айттым ғой. Иттің күшігі. Жеңдік! Рахмет теке, сен болмағанда қасқырға жем болар едің. Қожайынды босатайын. Бақ қайда барасың? Ынтымаққа барам деген. Бірлігіміз мықты болса, бізді ешқандай жау ала алмайды. Солай емес пе, Қошқар? Я, бірлік бар жерде тірлік бар. Қораларың жайлы екен. Маған ұнады. Жем шөпте жеткілікті сияқты. Сендермен бірге осында қыстап шығамын осыра. Қаламын десең өзің біл. Бірақ қожайын, ертең қонақ келсе қорадағы ең ірі малды соямыз деген. Өй, қайда кетті мынау? Не болды? Кадрға симай қалдық қой. Қазір, міне енді болды. Біз екеуміз баяғыдан достар едік, Атышулы теке менен Қошқар едік. Көтеріңкі көңіліміз, қызықты өтер өміріміз. Бүгіндікке 24 дубльге түстік. Бізге бүгін обед болам өзі, соқ, напиток, шашлык дегендей. Ақыл айтсаң құлағына ілмейсің ғой, өз бетіңше ештеңені білмейсің ғой. Біз екеуміз достармыз ғой, теке менен Қошқармыз ғой. Ана режиссерге айтамын, егерде осы жолда таяқ жейтін болсақ, 300 сериясына түспеймін. Мен де түспей ақ қояйын десем, гонорар беремеді. Қошқар, текст қандай еді? Сөзін ұмытып қалдым ғой. Мәссаған текст. Ойбай! Ей, оператор, крупный план алсай бізде де. Қошқар мен текені түсіре бермей.